Өткен бағдарламалардың бірінде Алуа Қонарованың Рензо тобы бейне күнделік шығарып, оны ғаламтор арқылы елге таныстырып жатқанын айтқан едік. Сол жаңалықтың шыққанына көп уақыт өте қойған жоқ. Алайда көпшілік бұл видеоларды тамашалап, Ерболат Беделханның 91 тобына ұқсатып жатқанын байқадық. Мұндай пікірге рензолық жігіттер ызалы. Ызалы болғаны сонша өздерінің инстаграмдағы парақшасында ресми түрде өз ойларын жеткізді. Онда олар: «Достар, бізді ешқандай топпен салыстырудың қажеті жоқ. Бізде бөлек стиль, басқа бет бұрыс, әркімнің өз таңдауы. Біреуді мұқатып кекетуге болмайды», деп наразылығын танытты. «Ендеше жаңа туындыларыңызды асыға күтеміз. Өз ерекшеліктеріңізді танытатындай сапалы дүние шығады деген сенімдеміз. Сәттілік!»